Бәлкім өзіміздің қыздарымыздың тәлім тәрбиесіне қарайық. Міне осы жерде не бір жігіттің сұлтандары отыр. Бірақ әттең келіндердің басында менің шашымнан сәл-ақ үлкен шаш бар, орамал жоқ бірақ, дұрыс па? Ешкім жоқ дей алмайды да бұл жерде. Мен осы уақытқа шейін уағыз айтқан болсам, бір адам менің бетіме келе алмаған. Неге? Мен точно орамда тошкілді. Себебі оның үйінде болып отқан әңгімеде осының барлығы. Қатынында басында орамал жоқ, ол айта алмайды ол. Бір қарап отырғызып тұрғызам деген, қатыны бір қараса өзі 100 рет отырып тұра беретін еркек те ол. Себебі қатынына шамасы келмейді олардың. Қатынға шамасы келмейді. Айта алмайды да ол. Ол өзі тақуа. Субханалла, алхамдулилля деп қыраатпен айтып қояды, болды, сонымен жүре береді. Бірақ онымен дін болмайды онымен. Онымен дін болмайды. Онымен шариат болмайды онымен. Сол әйелдеріміз де біз үшін өте ғанимет болу керек. Қадірін біл. Өлім келуден алдын өмірдің қадірін біл. Осы әйелдерімізді де қадірлейік, әйелдеріміздің де бір қарайық. Сол әйелдерімізге де өте бір қатты насихатта болайық. Қатты қол болайық, қатты қол болайық. Ол деген ұрып қабырғасын сындырып, жағын сындырып тастап, көзіне фингал қойып қою деген емес ол. Бәлкім дінмен тәрбиелейік, дінмен олардың. Айналайын, менің әйелімсің ғой. Кеше осы Жетісайдан бір жігітпен бір әйел кепті, дем салдыруға келген. Жаңағы әйелі басында орамал жоқ, пұтында іштан жоқ, жылтырап отыр. Қолында жеңінде, жеңі де жоқ. Соны айтып жатыр, мынау сенің қатының ба десем, қатыным дейді. Бұл сенің қатының емес, бір ойнасыңа ұқсап отыр ғой деп жатырмын да. Әже келінге айтып жатырмын, сен мынаның әйелісің бе? Или бұдан басқа байға тиюге үшін ниетің бар ма? Мен жоқ дейді. Ұялмайсыз ба өйтіп айтып қой? Мен неге ұяламын мен? Неге үшін ұяламын мен? Не үшін ұялуым керек мен өйтіп айтуым үшін? Ақыр сенің байың болғаннан кейін, балаң болғаннан кейін басыңда орамал болмайды ма? Пұтыңа іштен киіп алмайсың ба? Кешегі бізде Рахима Шораева деген біздің апайларымыз болған, мектепте сабақ берген. Солардың басына орамал түскен емес солардың. Мектепте мұғалім еді. Гүлби деген біздің апайларымыз болған, басына орамал түскен емес олардың. Сол ауына немнеге районаға комиссияға баратын, облысқа комиссияға баратын, бірде бір орамал тастаған емес. Біздің келіндер үйден шықса болды ғой, ол қыз ғой, таза қыз ғой. Соны көргенсіңдер ме жігіттер? Әйелдерін көргенсіңдер ме? Жоқ, таза қыз ғой ол, қыз болады, таза. Баста орамал жоқ, пұтта іштан жоқ. Қыз бен келінді алдын ажырата білетін адамдар да, ажырата алатын. Сөйтіп жаңағы бейшараға әбден айтып беріп едім, ертесіне кепті, ертесіне. Әйел кісінің ақылы келте болады дегенді алдын көп айтушы еді, мен соны көрдім да. Ана макаси деген бір бәле шыққан қазір қатындардың. Сол макасиді да мына тізесіне шейін киіп алып бүйтіп алып. Мен айтып жатырмын, пәсіне шейін жапсаң болмайды ма дедім да. Тізесіне шейін киіп алыпты да ана. Ана балтырың тобығыңа шейін кисең өлесің бе? Міне әйелдерімізге бұл жөнде мән берейік. Себебі жәннат аналар аяғының астында деген. Не біз өзіміздің әйеліміздің жәннаты болуын қаламаймыз ба? Өзіміздің әйелдеріміздің жәннаты болуын, әйелдеріміздің жәннаты болуын неге қаламаймыз? Жоқ, олар тозақтың отында жана берсін бе? Бір әжептәуір Қажекеңнің үйіне барып қалдық. Енді жаңағы Қажекең деген, білмеймін, семикратный чемпион дегендей, 8 рет пе қажылыққа барып келген. Отырған едік, әңгімеден әңгіме. Ана кісі енді образға кірген біраз. Мен ойлаптым, бұл шынымен тақуа екен деп ойладым да, енді 8 рет барғаннан кейін. Сөйтіп едік, бір кезде біреу келді. Іш киімінің ар жағының бер жағының бәрі көрініп тұр ғой, көрініп тұр. Мен хайран қалып қажыға қараймын. Қажыда қызару жоқ, қажыда бір не бір ұялу жоқ, беймалал отыр. Анау келді, ананың ар жақ бер жағының бәрі көрініп жатыр. Мен айтамын, мынау кім деп жатырмын да. Ха, бұл менің ең кішкентай қызым ғой, еркетайым, куколам ғой, куколам ғой дейді. Мен айтамын, осы куколаң сені ертең тозаққа тығады, осы куколаң. 8 рет қылған қажың бір тиын кетті. 8 рет қылған қажылығың кетті, әттең. Құдай саған ұқсаған бір, ана қазақта бар мақал бар, ит жоқ жерде шошқа өреді деген. Сен бейшараға сол 8 рет қажылықты Құдай бекерден бекер нәсіп етпеген екен да. Алланың 8 рет үйіні көріп тұрып та көзің ашылмағаннан кейін өлгенің артық дедім да. Бірақ айттым, қажеке дедім, мына қызың шайтан. Сен шайтанның әкесі, қатының шайтанның шешесі болып бітіпсің ғой. Үйтіп айтпа, бұлар жас қой, әлі жас қой. Біз де өстіп жүріп-жүріп кейін үйреніп кеткенбіз деп жатыр. Бұндай болмайды. Бұл болмайды. Бәлкім біз әрдайым ата-аналар өз балдарымызға өте қатты, мықты, қатал болуымыз керек.